Қарағанды облысының Қарқаралы, Бұқар Жырау, Осакаров аудандарында дала өртеніп жатыр. Қазір өрт сөндірушілердің бар күші сонда жұмылдырылды. Бұқар Жырау ауданында бірден екі жерден өрт тұтанып, 150 гектар жерді қызыл жалын шарпыды. Оны сөндіруге 145 адам тартылды. Осакаров ауданында тұтанған тілсіз жау 1000 гектардан астам жерге жайылды. Ал Қарқаралы ауданында өрт 250 гектар жерге тараған. Қазір жерді жыртып, өрттің таралуын болдырмау мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алапат өртті сөндіруге облыстан Ми-8 көп функционалды тікұшағы тартылған. Барлығы 212 адам жұмысқа тартылды, 59 техника жұмылдырылды. Бүгінгі күні негізгі өрт сөндірілді деп айтуға болады. Бірақ әлі де қоздап жатқан 1-2-3 ошақ бар. Қазір соларды сөндіру жұмыстарымен айналысып жатырмыз.